Алаш егіт домбыраңды қолыңа, шертеш бір зат сөз сүйіктен өткенде, шертеш бір зат илейім алдыңа, ес дертімді ерің алып кеткенде. Ей, қолымызда ұстақан іші толы нектарды, тыңласаңыз тең яслар менде ауыз сөз барды, құрсап алып үстелді олтырғанмыз тең яслар. Алдымызға салынған тепшек, тепшек көп аслар, ей. Сосы асты салғанның ырысқысы көп болсын, қайғы қаста ол білмей көңілі таудай тоқ болсын, май елінде елпілдеп наумет яусын юртына, саулық болсын бөйдің, ясы қызық артына, ей. Халқының ирауы, ене сүйтіп, екі сөзден белгілеме бөлақ белгілі әлім Ашым Секалиевтің яшау елін. Бұл әлемет әдем үлімлік дүниясында әдәбиятшы, фольклоршы, тарихшы, ем этнограф бұл белгілі. Сало яшауын ной халқының халқа ұзлама байлығын егіп, топлап, сақлап, шығарып келген ясы икон бұн бөші де сол әрекетті яшауының манесетіп санайды. Ашим ағай 1936 елда икон халқауында туған. Оның атасы Имам Мазем қауғада Сталинградты қоршалауда ян берген. Қаралдыда кішке Ашим бір сыңар ер болып қалады. Атасыз қалған ер бала өзінің нағашыларын да еге йоқлайды. Нағаш атасы Ашауман белгілі ноғай ирауы, нағаш ақайы Хажы Исхақ, оға бұрынғы ноғай ирларының ярасықлығын, тіл байлығын, шетсіз тарихын қанына сыңдырып, янына сүйдіреділер. Ене сүйтіп, оның үлімілік елі ертегілерге, әлемет таварихларға толған, бұрынғы шешен тілі айтуларман озған балалығынан басланады. Сол кішкей бала болып, ол үйкен қызықсын ұлықпан бұрынғы ирларды тыңлайтан еді. Бетендібек оға батыр ерлер яқын болдылар. Ей, тоқтан ұсқан елдің шетіне байтал сойып балық үйдірді, ерау қартларын жидірді, түкліді шатыр құрдырды, төр қартларын жидіріп, үйкөні түбі басына, үйкөн тұрат астында, қамышысы яймалтын, яйылғаны баралтын. Сол ерларды есітіп, оларда айтылған батырлердің ісілерін көз алдына келіп, кішке Ашим бірінші язуларды етіп, халқ байлығын шөплеп, егіп баслайды. Үш университетім бар. Үш университет құтылғаны. Біріншісі Ақайдың, Ашаудың үйіні жилатан еді, қартлар, сипіретке құртқалар, қартларға олар таварықын, Әжіз Хақ деп, оның қардашы да бар еді. Мен кішкей бала болып, юрқаннан басымды шығарып, тыңлап тұратан ем. Соға ауа сен мен. Мен соларда өз көмін кішкейле шалғы шалып, ат мініп, ат шауып, со үйқұллығын, қырғыллығын етіп беп, үйрінгімін. Тоқтамыс ауылында яшаймын. Ай, дестанның ішінде Тоқтамыс хан айтылады, тағы да бескілер болған дейді. На, назатлар, нау ертегі туа. Ертегі туа. Болған затлар. Қартлардың айтуынша. Кезбөріктері арбадың арт деген шығындай болып, нанда, Барануков, Баракаев, қайдан білейім, кім? Бұлғар Смайыл, зат Түркменов, сөйлігі Түркмен Қылышкерейдің атасы Умар, ол тұрады да, үй икон, ақайда ат
бар, арба бар, отын көп, ішбегі ана қауадан соңғы еллар қиын етті. Со хабарды айтата әлі. Мен ойландым. Тоба-тоба иншалла, Аллах айтса, мен на ерлардың ішіндегі адамларды үзліп табарман, и олардың кім екен, қайда изатларды еткен екен, білдірмен деп. Али орта мектептің оқушысы бола тұрып, Ашим ағай бірінші дестанларды, ертегілерді, емгерларды язып алып баслайды. Еліншіктің бойында кезіп, юры ваққан суға қарап, ескен ерларын, айтуларын, тақпақларын қағытқа түсіріп, ол қалемін қолынан ивермейді. Сол кішке соқпақ, икон елға айланьян ол әнте білмесе де, тура елді сайлағанын оның жүрегі сезеді. Ауыл мектебін бітіргенен соң Ашим Сикалиев Россияның құбыласында ең икон қала Дондағы Ростовқа елланады. Экзаменерді етімісті бергенен соң ол Ростовтағы өкметлік институтының студенті болады. Еміне икон шахар я сәлемді өзінің құшағына алады. Ростовтағы кітапханаларда, қала архивлерде я студент еге болады. Мұнда да ол ізлеулерін бардырады, тапқанларын тоқтаусыз қағытқа түсіреді, ұяды, сөйтіп, қуанышқа, ярқын естеліклерге, ізлеулерге ем табуларға бай студент еліларынан соң Ашим Сикалиев туған юртына қайтып келеді. Мұнда келген заманда мені мұнда обкомның секретары бар еді. Шарамби Индрисович Гашоков. Сол маға берді құлықты Карачаева-Черкесский пединститутқа преподаватель нагайской литературы и фольклора. Мен ұшып бардым анда. Маға тұрмаға ерде берділіп. Но анам ұнамады. Мен келдім ауылға. Үшітіл бол. Үш жыл. Анна соң мұнда мен шақырдылар. Біздің бір бек ару әдет қойылды. Әр ел сайын конференция писателі болатан еді. Сонда мен ноғай литературасын, қарашай литературасын, орыс литературасын, орысшады оқында бір шығатан еді. Солардың қитықларын айтып, трибунадан сөйлейді әнем. Вот соны Абдулжалилов Фазил неді ноғай литературасынан институтқа мына Кышынеге Карачаева-Черкесский научно-исследовательский институтқа мені алдылар. Ене сөйтіп Ашим Сикалиев Қараша-Шеркеш үлімі тергеу институтына келеді. Өзінің көп еллі қызлеу құлықларын тамамында ол Қараша-Шеркеш ерінің, Ставрополь крайының, Дағыстанның, Шешен-Ингуш республикасының, Астрахан областының ауылларында болып өзінің манелігіне көребек бағалы материалларды ияды. 1994 жылда Ашим Сикалиев Нагайский героический эпос деген үлімі үзлеу монографиясын баспадан шығарады. Ол іс бір ауыздан ноғай үлімісіне икон қосын болып саналады. Ама оның үлімілік табынышылары әрбір заманда да еңіл болмадылар. Өзінің ұзақ әрекеті бойынша Ашим ағай көп келе бұрынғы ноғай маданиятының бар екен беркітіп тұрмаға амалсыз болады. Историяда болған адамларына ғынан айтылатан дестанларды сайлап, алып, соны яздым. Соны язып, құтылып, яқыламаға ер таппай бек қиналдым. Сізде дейді, надай затлар болған еқті да дейді, сізде не зәдім? Нау бек... Белгілі дейді басқа халықлар еткен деп ітак дәлі. Доказат етпегі оны бек қиын еді.
менім грегім, ерогім табылдына. Онда мен бергемен 3 печатный лист, 75 машинописных страниц проблемы изучения поэтических жанров ногайской литературы до октябрьского периода. Без я анда фиргаун обком КПСС Степан секретарем. Сіздерден деп олар дейді бізге ару айтпас дейді бізім бізге тимеге сылтау таппай тұрған ерде мынауы кіргізтпейміз еді. Басқа статья бер. Мына дореволюционный литература. Болғаным болғай оны біреуді білмей. Біреуді сен білмейсің, мен білемін. Соны мен неге сумкаға, портфельге салдым да, крайкомға, Ставрополға бардым. Мен айттым о крайкомның секретарыне, секретар по идеологии. Портфельге. Қараңыз, пожалуйста, тілеймен, почти умоляю. Мені дореволюционный, не, рукопись. Мені до революції шыққан кітап. Налар, енді айтыңыз. Вы не жалуетесь на зрение? Нет. Ну да, родом болшықты. Ну посмотрите. Вы, как вы считаете, они у нагайцев, в моем лице и так далее, они имеются или их нет? Вот этих рукописей и книг на ногайском языке дореволюционные. Я вижу, есть. Но если есть, куда их мне бросить? Как их уничтожить? Мне это предлагают. Мне говорят, так не надо писать. Пиши так, как все пишут, что малочисленные народы царской окраины до революции не имели никакой культуры, они были обречены на вымирание, а культуру, письменность и так далее, литературу получили они из рук советской власти. Мен алдым да, сол рукописті алдым да, Ленинградқа бардым. Академик Жирмунский. Мен айттым, Виктор Максимович, у нас в Черкеске создается вот такая ситуация. Мен қайтып етпе керекпен. На бар затты жоқ деп язбаға керекпен мен. Ол трубкасын алыпта басқа Кононов деп академик, председатель Советского комитета тюркологов, академик Кононов. И айтады, менде сөйлі сыйлы қонақ олтыр дейді, Черкескеден келген, өзі ноғай, өзі ноғайман дейді. Сен соны дейді, принимать это, сонда тыңла дейді, и анна сон екеуміз расармыз да, қайт болаған и так далее. Мен со Кононовқа бардым, онымен да сөйледім, қайтып Жирмунскийге де келдім, и маға айттылар. 4 айдан всесоюзный научный тюркологический конференция болақ. Сен адресыңды қалдыр, біз сені шақырырмыз. Сен мұнына докладты алып келірсің. Сағат сөз берілір трибуна. Сен оқырсың. Материалы, прозвучавшие там, они будут отдельной книгой опубликованы.
или в журнале «Советская тюкология». И вот ваш будет ответ тем, которые отрицают вашу древнюю культуру. А в дальнейшем предлагаем держать тесную связь с нами. Мэнбек Хуанов сыну. Кайттым оннан. Ашим Имаммазем улы Сикалиев, филология ілмілерінің кандидаты. Қарашай Шеркешем Дағыстан республикаларының ілмісінің сыйлы құлықшысы. Россия Федерациясының Язушылар Союзының ағзасы. 14 ілмілік кітаплардың, 100-ге юық ілмілік мақалаларының авторы болады. Көплеген ізлеу тергеушілердің тамамында Ашим Сикалиев 20-дан артық батыр ерларды язып алады. Оның «Ейған» халық шығармаларының ішінде 10 сүйу дестанлары бар. Олардың көбісі мұнан алдын үлімі дүниясына белгісіз еді. Ноғай эпосының Ахмет, Қопланлы батыр, Едіге, Ер Тарғыл, Шора батыр, Боз егіт, Қыз Евек енді де көп басқа айтулы шығармаларды Ноғай халқы сосы әлім арқалы таныған. Мы приехали сюда, чтобы показать, что именно вы великий человек. Почему мы стесняемся говорить о том, что какой он на самом деле? Начинаем после смерти, говорит он, какой был великий, какой был талантливый и так далее. При жизни надо говорить. Я при жизни говорил вам. Вы по-настоящему большой ученый. Вы по-настоящему великий ученый. У вас соединилось три черты ученого. Собирателя. И все, много собирателей было. Они вошли в историю. Издателя. Много издателей было. Они вошли в историю. Исследователя. Много исследователей было. Они вошли в историю. Вы в одном лице соединяете стольких ученых. Честь и слава вам. Низкий поклон вам за вашу работу, за вашу способность, за ваш талант. Говорят, человечество, каждый народ в своей истории выдвигает героические личности. В каждую эпоху. Я считаю, в нашу эпоху героической личностью является Ашим. Для ногайского, для дагестанского, для северокавказского фольклора. Это героические личности. Қайсы ұлы әдемде де еткен құлығында ярдамшылары боладылар. Сондай дірегі болып, Ашим ағайға міне 45 елдің бойында оның ян қосағы Фатим Апты келедір. Оның тавынышларында өзінің тавынышларда бар деп, ол санайтағаны босына туы. Мен ян қосағым мән, Ашим мен яшайтағаны бірге 45 ел болады. Сол 45 елдің ішінде мен Ашимдің екі қараған көзі, екі ұслаған қолы, шапқан аяғы болғамын. Сонан себеп, ол Ашим институтта құлғыт еткен заманда, есіреді, дедеді ол, язады құлықлар. Ол көп кітаплар баспадан шығарған, монография шығарған, статьялар шығарған, конференцияларда болған ол. И со нелерден қол язбаларды мен машинкаман баспалағамын. Сонан себеп Ашим ойнап болсын, или ойнамай болсын, мені өзінің ілмі орын басары деп санайды. И Ашим 80 ясына толады. Енді бір арбатында мен Ашимге керек затларды қолымнан кесе етікпен. Адамның мұрады тау басында. Әжелі ин басында. Солтта 80-ге келгені міні. Ол ауыр юк. Ауыр юк. Но кені де бір затлар етік боламын. Кисторий. Барыс история полном виде туа, кискёрина. Создание Ногайского
речного и морского флота. Ноғайда бір затты болған ёқ деген сөз. Ираншықлы болып қалған бұларға. Болған. Мен таптаман. О, бір яғы, екінші яғы. Бір кітап етіп, икон етіп. Образцы фольклора кубанских нагайцев. Крымских нагайцев. Добружанских нагайцев. Мен со ана соң Астрахан ноғайын, Дағыстан ноғайын, ерларын, затларын жиып, брикон ентық етіп шарек қоламан. Ол екінші. Үшіншісі ноғайдың язбасы болған бір источниклерде. Уйгура найманский алфавит деп. Мен де сөйтіп язғаман. Басқалары найманский алфавит. Мына бізде де, біздің үйде бұныншы біреуі шейх, біреуі әжі зат болғаны соң, біздің үйде тоқтамызда. А немесер келе атырған заманда, неместің басында қайдай ойлар бар екен білмейді, пешке. Отқа яққанлар саны. Но все-таки басқа архивлерден, затлардан үзлеп тауып оны. Солай менің мұратларым. Ашым ағайдың ноғай халқының ауызлама яратушылығын егіп баслағанына 65 ел кетсе де, ол бұн бөлшеде өз үзлеулерін бардырады. Мұна күндерді сыйлақ сақал икон әріптен әлім өзінің 80 елығын белгілейді. Сол мерекедің алдында біз оға беріктен саулықты сағынып, беруімізді шайыр Әскербек Кереевтің ятлауыман бажарғымыз келеді. Қу осаң да құбығылға келісілі, тірілердің ішіндегі тірісін, еріскенде елсеткен еллісін, ноғайлардың еңде шешен тілісін.